ал саламатсыздар ма достар, қалдарыңыз қалай? Так, Telegram енді қазір көп компанияларда, мекемелерде, мектептерде, колледж университеттерде көбісі Telegram-ға тіркеліп ана қалай мүшім тіркел деп жатады. Ол да дұрыс, Telegram қазір өте қорғалған. Сіз біреумен сөйлескеніңізді оны ешқандай адам біле алмайды, тіпті полиция сұраса да Telegram ондайларды бермейді. Қызығы сол, яғни үкіметпен былай айтқанда келісімде емес. Жарайды, ол телеграмды мен мақтап, ол не мынау деп айтпаймын. Телеграм ол атақты әлеуметтік желі, оны бәріміз білеміз, бірақ телеграмға тіркелмегендер көп. Мен үлкен плюсын айтып кетейін, телеграмда интернетте таппайтын мақаланың бәрін табуға болады. Әрине орысша, маған сол ұсынады. Кәдімгі интернетте таппайтын көптеген құпиялы сөздер, құпиялы заттар, осының барлығы телеграмда бар. Сонысы маған ұнады. Бұл енді телеграмды ашқан адам Павел Дуров, ол ВКонтактен ашты және ВКонтактен акцияларын сатып жіберді Mail.ru компаниясына. Одан кейін өзіде мына телеграм сат деген Google компаниясы сатып алып машық болған. Павел Дуров енді біледі, ВКонтактен сатып жібергеннен кейін не болған. Сондықтан ол сатпаған осыны. Телеграмды ұсыныс жасаған Google компаниясы, басқа да білмеймін, ол жаңа солай сыпыстап болды ғой енді. Неге мен жазып алды деймін? Себебі көптеген күшті-күшті, күшті-күшті нелер бар, құпиялы мақалалар бар, ақша табу, бұзу деген соң барлық осы сіздер телеграмда таба аласыздар. Болды, мен сол үшін кеңес беремін. Кәдімгі интернетте таба алмайтын заттың ба, неге ағылшынша қалдырды екен, неге маған орысша бермейді екен деген қызық болып отыр. Телеграм жалпы өзі мультимедиа. Телеграмның бір минусы, енді ол алты ай ма, бір жыл ма, екі жыл пайдаланбасаңыз автоматты түрде не болайын деп тұр, қалай еді, в общем өшіп қалады өзімен өзі егер пайдаланбасаңыз автоматты түрде аккаунт. Болды, көп не айтпаймын достар. Мен басқа да видеомды қарап шығыңыздаршы, өтініш. Сіздерге уақытыңыз, мен сіздерге, сіз көп уақытыңыз, мен білемін, контент не жейсіздер, ол өлең, прикол, қызық-қызық нәрселер қарайсыздар, ол ұмытылып кетеді. Одан да білімді видеолар қараңыздар. Мен осының барлығы сіздерге, барлығын қарамасаңыздар өзіңізге керекті видеолар таба аласыздар. Өтініш сіздерден, осыны менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы. Сіздің уақытыңыз зая кетпейді. Бір ұнаған видеоңызға мынау қалай екен, вебмайнеде ақшам бар, оны қалай аламын десең, сіз біліп отырасыздар. Так, біліп жүремін де бар екен, қарап шығайыншы деген сияқты. Осылай жай ғана көз жүгіртіп өзіңізге керекті видеоларды басынан аяғына дейін қараңыздар.